Батыс Қазақстан облысында «Таза Қазақстан» республикалық экологиялық акциясы қарқынды түрде жалғасуда. Бұл жолғы іс-шара Орал қаласындағы Лермонтов көшесі бойында орналасқан орталық базар маңында өтті. Акцияның басты мақсаты – қоршаған орта жағдайын жақсарту және аумақтарды абаттандыру. Шараға белсенді қала тұрғындары, жастар ұйымдарымен волонтерлар белсене қатысты. Олар базар айналысындағы қоқыс жинап, жасыл аумақтарды ретке келтіріп, қала тазалығын сақтауға өз үлестерін қосты. Волонтерлар тұрғындарға экологиялық мәдениеттің маңыздылығын түсіндіріп, қоршаған ортаны қорғау жолында әр азаматтың атсалысу қажет екенін атап өтті. Бүгінгі акцияға студент жастар белсенді қатысуда, соның ішінде университет пен жаңа колледж студенттері қатыстырылды. Одан бұрынғы акцияларға жұмыс жасайтын жастар жаңағы түрлі мемлекеттің мекеме қызметкерлері қатысқан болатын. Ұйымдастырушылар осындай шаралардан қоршаған ортаның тазалығын сақтауға ықпал ететін және қоғамда экологиялық мәдениетті қалыптастыруға көмектесетінін айтады. Таза Қазақстан акциясы аясында бұл жұмыстар әрі қарай жалғаса бермек. Бүгінгі таңда санитарлық жұмыстарға 148 мыңнан астам тұрғын мен 4 мыңнан астам ұйым және кәсіпорындар қатысты. Акция аясында 76 мыңнан астам аула тазартылды. Соның ішінде 2508 көпқабатты үйдің аумағы және 73 мыңнан астам жеке тұрғын үйдің аумағы бар. Сондай-ақ 231 саябақ пен скверді абаттандыру жұмыстары жүргізіліп, 48 мыңнан астам көшет отырғызылды. 6 мыңнан астам тротуар плиткалары жөнделген. Біздің Орал Қазақстан бойынша самый экологический қала ретінде есептеледі. Сол сияқты сол есебінен өзіміздің қаламызды әрқашан осындай таза, жасыл күйінде сақтап қалуымыз керек. Және де баршаңызды осындай да сенбіліктерге көбірек шағуларыңызды сұраймын. 1221 әлеуметтік нысан мен 1041 тарихи мәдени ескерткіштердің аумағы тазартылды. Экологиялық шараларды өткізу үшін 1498 техника бірлігі жұмылдырылып, соның арқасында 59566 тонна қоқыс шығарылды. Сонымен қатар ғарыш сапар акционерлік қоғамы анықталған 198 заңсыз қоқыс орындарының бүгінгі күні 84-і жойылып, қалған 114-інде жою жұмыстары жалғасуда. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы.